Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Бүгін әдеттегідей негізгі музыкалық аспап баян пәнінен кезекті сабағымыз. Мен пән оқытушысы Сейіт Әлиева Лаура Тоғызбайқызы. Сабағымызды бастамас бұрын үй тапсырмасына тоқтала кетсек, үйге берілген тапсырма Тирольский вальс шығармасының екі қол мәтінін қосу болатын. Қазір финал бағдарламасында осы шығарманы бір тыңдап алайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Тирольский вальс шығармасы, шығарманың штрих белгілерімен жұмыс. Сабағымыздың мақсаты шығарма мәтініндегі берілген штрих түрлерін меңгертіп, орындалу тәсілін дыбыстардың бояуын, мінезін штрих белгілерімен көрсету. Сабағымызда қолданылатын әдебиеттер Владимир Лушников «Школа игры на баяне», Николай Корецкий «Баян 2-3 класс» және де қосымша ақпараттар интернет желісінен сілтемелер. Жалпы штрих дегеніміз не? Штрих дегеніміз музыкалық аспаптарда дыбысты шығару әдісі. Штрих көмегімен дыбыстың әр түрлі мінезін және бояуын көрсетуге болады. Штрих түрлері өте көп. Легато, нон-легато, стаккато, деташе, маркато, мартелле, акцент, вибрато, глиссанды және де тағы да басқа түрлері бар. Сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Біз осы шығарманың алдыңғы сағаттарында оң және сол қолдарын бөлек-бөлек екі қолын бірге қосып, және көргіреттілігімен жұмыс жасаған болатынбыз. Бүгін штрих түрлерімен жұмыс жасайтын боламыз. Тирольский вальс шығармасының мәтіні алдымызда тұрған, мәтіннің өлшемі 3-4 өлшемінде берілген негізгі штрих түрлері легато, стаккато, нон-легато. Бас шағында мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар, стаккато, легато, нон-легато штрих белгілері кездеседі. Мына репризадан бастап аяғына дейін бірыңғай легат штрихімен жүреді. Енді осы Тирольский вальс шығармасын мен сіздерге орташа екпінде штрих белгілерімен ойнап беретін боламын. Мұқият тыңдап отырыңыздар. Легат едеді. Стаккато. Легато. Қайтадан түсінікті болу үшін басынан бастап ойнап көрсетейін. Легато. Стаккато. Стаккато, легато. Енді әрі қарай реприза басталады, аяғына дейін бірыңғай легато штрихімен ойнап шығамыз. Орындаушылық техниканы арттыруда нон-легато, стаккато штрихтарының маңызы зор. Шығармамен дайындық барысында да осы бірыңғай нон-легато, бірыңғай стаккато штрих белгілерімен жаттығуға болады. Осы Тирольский вальс шығармасын штрих белгілерімен басынан аяғына дейін бір ойнап берейін. Thank you.
сабағымыз аяқталып келеді. Сіздерге үйге берілетін тапсырма Тирольский вальс шығармасын берілген штрих түрлерін меңгере отырып, орташа екпінде штрих белгілерімен жұмыс жасау және штрих түрлеріне байланысты жаттығулар орындау. Назарларыңызға рахмет.